Елімізде ауыл шаруашылығына қажетті мамандар тапшы. Соның салдарынан фермерлер жұмысын ширата алмай отыр. Ал бұрыннан еңбек ететін тәжірибелі кадрлардың қатары сиреп барады. Осы және агроөнеркәсіп кешенінің өзге де проблемалары Қарқаралыдағы ауыл шаруашылық колледжінде өткен республикалық жиында талқыланды. Ғылыми практикалық конференцияға қатысуға келген Раза Ғалин Қарқаралы өңіріне белгілі ірі шаруа қожалығының жетекшісі. Фермер 7000 гектар егін салады, 4000-дай қой, жылқы мен сиыр өсіреді. Шаруашылықта 160 адам еңбек етеді. Алайда мамандардың тапшылығы байқалып қалады. Қазір агрономдар жоқ, зоотехниктер жоқ, ветврачтар аз. Осы ауыл шаруашылығы жағына қарата ветврач жасамаса, бара-бара ауыл шаруашылығында өте қиын жағдайлар туады. Республика ғалымдары осы және агроөнеркәсіп кешеніне қатысты көптеген мәселелерді талқыға салды. Бүгінде елімізде Астанадағы, Алматыдағы және Қостанайдағы жоғары оқу орындары мен колледждерді бітірген мамандар жеткіліксіз. Олардың көпшілігі ауылға бара бермейді. Салдарынан агроөнеркәсіп еңбеккерлерінің қатары шауытартып барады. Бір ғана Қарағанды облысында 6000-нан астам шаруа қожалығы болса, солардың барлығында дерлік қазір жасы егде адамдар жұмыс істеуде. Қарағанды облысының әкімшілігімен келісімге келіп отырмыз. Ауыл шаруашылығы министрлігінің құрамында қызмет жасайтын 3 университет бар, 41 ғылыми зерттеу мекемелер бар. Міне соларды осы жұмысқа тартып, осы ауданға, облысқа үлкен көмек көрсетсек деген ниет білдірдік. Соңғы жылдары Қарқаралы аудандық ауыл шаруашылық колледжін қайта түлету мәселесі қолға алынды. 80 жылдық тарихы бар білім ошағы осы уақытқа дейін 11000-нан астам маманды түлетіп шығарған. Солардың бірі ауыл шаруашылығына еңбек сіңген көрнекті ғалым, қарғалы қой тұқымының авторы Мыңжасар Әлекеновтің есімі колледжге берілді. Биыл жеке демеушілердің көмегімен колледж ғимаратына күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп, материалдық техникалық базасы жаңғыртылды. Руслан Нұрлыұлы, Бизат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.